қорғау органдарының жұмысы мейлінше ашық болуға жет, әрі қоғаммен тығыз байланыста болғаны ләзім. Осы мақсатта мемлекет басшысы сәуірдің 8 күні құқық қорғау органдарының қызметкерлерін кезектен тыс аттестаттауды өткізу туралы жарлыққа қол қойды. Бүгін елордада мәжіліс депутаттары Оңалсын Жұмабеков пен Рахмет Мұқашев құқық қорғау құрылымдарының өкілдерімен кездесіп, құжаттың жай-жапсарын сөз етті. Халық қалаулылары тарапынан министрлік басшылығына құқық бұзушылықтың алдын алу, көші-қонды бақылау, сыбайлас жемқорлыққа, есірткі бизнесіне қарсы күрес секілді мәселелерді қозғаған сауалдар қойылды. Тұрғындарды ең алдымен көңіл аударатын мәселе ол өздерінің қауіпсіздігі, өмірінің, мүлкінің. Ол қауіпсіздікті құқық қорғау органдары қамтамасыз ету керек. Сол мақсатта елбасының жарлығы қабылданған.